Бағдарламаның бас серіктесі Алатау жарық компаниясы. Алатау жарық компаниясы Алматы қаласы мен облысының 2,5 миллионнан астам тұрғынын өндірістік кәсіпорындар мен мекемелерін қуатпен қамтып отырған еңірі энергетикалық жүйе. Қазір компания балансында 210-110-10 киловольттық жалпы ұзындығы 29 мың шақырымнан астам электр желілері бар. Соңғы 7 жылда компания қала әкімдігінің қолдауымен 30-дан аса қосалқы станция салып қайта жаңғыртты. Бесағаш және Бесағаш Ерименсай АТЭЦ 3 қосалқы станциялар салынды. Алматыны айналдыра 220 киловольттық электр жеткізу желілері жүргізілді. Нәтижесінде қаланы электр қуатымен қамтудың сенімділігі артты. Премьера тұрғын үй кешенінің тұрғыны Панабек Ералиев ай сайын коммуналдық қызметке 19 мың теңгеге жуық ақы төлейді. Бұл екі бөлмелі пәтер үшін тым көп, дейді ол. Ал қаладағы тарифтен қымбаттырақ төлеудің басты себебі аталған тұрғын үйге қызмет көрсететін ұйым есепшотты тұрғындардың атына аудармаған. Сол себепті де мұндағы мұқым жұрт заңды тұлға ретінде төлеуге мәжбүр. Жекемес заңды тұлға ретінде төлеп жатырмыз. Өткені біздің бүкіл құжатымыз әлі заңдастырылмаған. Мына тұрғын үй әлі регистрациядан өтпеген. Соған байланысты біз уже 1-2 жылдай болды. 12 жылдан бастап 15 жылға дейін әлі күнге дейін біз сол тарифтермен төлеп келатырмыз. Тарифтер өте қымбат. Аталған тұрғын үй кешенінде 16 және 12 қабатты 29 үй бар. Осы көп қабатты үйлерге қызмет көрсететін тұтынушы пәтерелері кооперативінің басшысы Серік Досов мардымды іс атқармай келеді деп ашынады мұндағы жұрт. Олар төрағаның осы жақын арада есеп беруін талап етіп отыр. Тіпті қыркүйектің 5-інде өтетін жалпы жиналысқа да шақырып қойыпты. Қараша халық өзегін өртеген сауалдарға жауап алу үшін кооператив кеңсесіне жол тартты. Он сейчас в этом, в Акимат уехал, на Розбайске. Зам где? Зам тоже вместе они, где Сужа на Крусу, к себе. Алтай Гайда. Алтай. Кым Гайда, Маржан Гайда. Маржана в ВВЦ уехала. А? В ВВЦ, информационного вычислительного центра. Короче, никого нет. А с кем было с кем? Я менеджер. Бұл нендей тариф, оған кім жауапты? Бұл сауалға кооператив менеджері еш жауап қата алмады. Әуелде бекітілген тарифке оның титтейде қатысы жоғы екенін айтып, ағынан жарылғаны болмаса. Ал мұндай жағдайда тұрғындарға не істемек керек? Түйткілді мәселенің түйінін қалай тарқатуға болады? Дәл осы жайға адвокат маман не дейді? Жалпы жиналысты инициативная группа дейді. Инициативтық группа 10 күн мен бұрын жиналысты ашудан бұрын 10 күн бұрын инициативтық группа жариялайды. Осындай күні, осындай кезде, осындай уақытта жиналыс болады деп. Сол жиналысқа мына тұрып жатқан адамдар, қожайындар, үйдің тұрғындары келіп қатысу керек. Сол жиналыста мына КСК-ның бастығын және де правление мүшелерін, ревизия комиссиясының мүшелерін сол жиналыста тағайындауға тиісті. Көңілі алаң ағайынға айта кетейік. Кооператив жұмысына шағымыңызды тұрғын үй инспекциясына аудандық прокуратураға жолдау арқылы шешу қажет. Коммуналдық қызметке уақытылы төлем жүргізбеген тұтынушыға шара қолданылады. Алматы су холдингі мамандарының айтуынша, қордаланған қарыз ай сайын қызмет ақысын төлемегеннен орын алады. Одан қалса, ел тиісті төлемді толық төлемейтіні тағы бар. Салдарынан берешектері көбейе береді. Мұндай жағдайда тұтынушы қара судан, кәріз қызметінен ажыратылады. Келісім шарт бойынша әр тұтынушы әр айдың 25-іне дейін суық су мен кәріз қызметіне толық төлем жүргізу керек. Егер тұтынушы коммуналдық қызметке төлем жасалмаған жағдайда арнайы іс шаралар қолданылады. Тілге тиек етерлігі, сумен қамтамасыз етуші мекеме мамандары борышкерлерді ескертусіз судан өшірмейді. Алдымен ескерту беріледі. Ол үшін тұтынушыларға қызмет көрсететін бөлім қызметкерлері күн-түн демей қызмет етеді. Ал жауапсыз тұтынушыларды жауапқа шақыру үшін сот арқылы қарызды өндіру жұмыстары жүргізіледі. Егер де тұтынушы ескертуді де елемесе, содан кәріз қызметінен ажыратылады. Қайта кәріз қызметіне қосу үшін қосымша ақы төленеді.
Қолданылған шаралардың ескермеген тұтыншының қарызын сот арқылы өндіруге тура келеді. Енді мәліметтерді сөйлетсек, Қараша халықтың ауызсуға қарызы 144, ал заңды тұлғалардың берешегі 72 миллион теңгеден асып жығылған. Онымен қоса кәріз қызметі үшін де тұтынушылардың қарызы баршылық. Бұл қызмет түріне қала тұрғындардың берешегі 46 миллион теңге. Айта кетейік, алып шақырдағы кәсіпкерлердің қарызы аталған сомадан екі есе көп, нақтыласақ 102 миллион теңгеден асады. Бағдарламаның бас серіктесі Алатау жарық компаниясы. Алатау жарық компаниясы Алматы қаласы мен облысының 2,5 миллионнан астам тұрғынын өндірістік кәсіпорындар мен мекемелерін қуатпен қамтып отырған еңірі энергетикалық жүйе. Қазір компания балансында 110 киловольттық жалпы ұзындығы 29 мың шақырымнан астам электр желілері бар. Соңғы 7 жылда компания қала әкімдігінің қолдауымен 30-дан аса қосалқы станция салып қайта жаңғыртты. Бесағаш және Бесағаш Ерменсай АТЭЦ 3 қосалқы станциялары салынды. Алматыны айналдыра 220 киловольттық электр жеткізу желілері жүргізілді. Нәтижесінде қаланы электр қуатымен қамтудың сенімділігі артты.